Ассаламу алейкум, құрметті миллионерлер, сіздермен бірге мәнізі құлымбет. Бүгін біз Hot Cross монетасын сатып алатын боламыз. Кеттік. Сонымен достар, бүгін мен Hot Cross монетасын сатып алатын боламын. Сол сатып алғанымда сіздерге как раз көрсеткім келді. Может, сіздерге де бір пайдасы тиеді деген ойдамын. Ал кеттік, уақытты көп созбаймыз. Ең бірінші бізге Binance биржасы керек. Binance биржасын сіздерде аккаунт болмаса, осы видеоның астына түсіп, төмендегі сілтемеге өтіп, Binance-қа аккаунт ашып алыңыздар. 10% скидкамен сілтеме арқылы өтсеңіздер. Так, Binance-та верификация барлығы болу керек обязательно. Егер өтпеген болсаңыздар, өтіп алыңыздар. Менде қазіргі уақытта Binance биржамда артық $100 жатыр. Мен спотовый кошелекке кіреміз. Бізде қазір мынау жерде так, загрузка болыңыз. Міне, бізде $100 қазір артық жатыр. Айтқанда бұл артылып қалған $100, енді осы $100-ға мен как раз қазір Hot Cross монетасын алатын боламын. Оны алу үшін біз мынақта торговля классическая кіреміз. Әрине, мен бұл юзетіні сразу шығарып алсам болады MetaMask-қа. Мен то есть қазір MetaMask арқылы swap-пен жасаймын. Бірақ сіздерге пайдалы болсын деп, сіздерді осы системаны үйренсін деп, как раз осы через торговля арқылы мен қазір юзетімді BUSD-ге аударамын. Сосын BUSD-ні мен қазір шығаратын боламын. То есть Hot Cross монетасы бізде қазіргі уақытта Binance Smart Chain желісі арқылы сатып алса болады. Так, бізде мына жерде, кстати, достар, мына жерде біз Hot деп жазсақ, Binance биржасына Hot деп неяқта бағана мен шыққан болатын, қайдағы бізде? Так, Hot. Міне, неяқта бізде Hot деген монета тұр, бірақ ол Hot Cross емес. Шыдастырып алмаңыздар. Hot Cross-ның бағасы біріншіден $0.42, неяқта үші басқа доллар баға. Ол Hot Cross монетасы емес. То есть тикері құсас, бірақ не емес. Даже құсас емес, Hot Cross-ның тикері полностью Hot Cross деп жазылады. Так, мына жерден біз USDT жазамыз. USDT. И USDT бізге BUSD керек. Так, маған кішкене микрофонда дұрыстап ұстау тұр. Себебі кейде сөйлеген кезде аузым микрофоннан қисек кетеді, дауысым дұрыс болмай қалады. Монтаж кезінде кәдімгідей менде бір проблемалар туындайды. Сол себепті мен всегда микрофон достай реттеп отырам. Так, бізге USDT BUSD керек. Или наоборот жазайш қазір. BUSD. Міне, BUSD USDT сразу шықты. То есть разница жоқ, USDT BUSD екеуінің по-любому бір-бірімен алып сатылады. Так, BUSD неге кіредік? Нақтан біз қазір так, бізде қаяқта тұр, нақта. Міне, 100 USDT-ны біз 100% жазамыз барлығына. И так. Ну, по идее, маркетпен сразу жасай салайық. Уақыт созбау үшін. Міне, біз нақты қазір. Даже нақты мен 1 USDT тұр екен менде. Так, продать BUSD. 100%. Купить нақты BUSD. Все, бізге BUSD түсті. Енді осы BUSD-ні біз MetaMask кошелекке шығару керекпіз. MetaMask-ке кіреміз. Міне, MetaMask бізде Binance Smart Chain желісі обязательно болу керек. Міне, бізде неяқта әртүрлі желілер бар. OKX желісі бар, Binance Smart Chain желісі бар. Осы желіні MetaMask-ке қалай қосуам десеңіздер, менде Telegram-да закрепленный жерінде барлығы жазылып тұр. Сол жаққа кірсеңіздер болады. Міне, Binance Smart Chain желісі тұр бізде. Binance желісі болғандықтан бізде комиссия төлеген кезде BNB арқылы алынады. Сол себепті сіздерде комиссия болу керек мына жерде. Binance Smart Chain желісіндегі комиссия. Адресін аламыз. Мына жақтағы адресті скопировать етеміз. Binance биржасына біз қазір кіреміз. Міне, BUSD $101 болып тұр. Осы жерден біз вывод басамыз. Міне, BUSD. Новый адрес. Адрес бізде банаға скопировать адресті қойдық. Если достар тексеріңіздер, иногда бот компьютерде вирус болса, нау адрестер өзгеріп кетуі мүмкін, сол себепті қарау керек. Так, сеть бізде неяқта. Binance Smart Chain желісі. Да, я уверен, анау. Binance Smart Chain. BEP20. Все. Сумма максимум. Все. $101. Так, продолжить. Поиска выбрано качество сети перевода. Так, да, подтверждаем. Көріп отырсыздар, қатты бұл жерде бір қиындық жоқ. Убедитесь, что адрес правильный относитесь, да.
Адрес правильный, да. Подтверждаем. Загрузка идет. Біз қазір, ну, қазір бұның барлығы мен қазір жазып шығайын, себебі мен маған телефонма код келу керек қазір. Так, достар, біз вывод жасадық. Енді біз қазір Metamask кошелегімізге кіреміз. Прямо Metamask-ке кіреміз. Мына жерден біз swap-қа басамыз. Мынақтан BNB-нің орнына BUSD таңдаймыз. Мен сразу мынақта 101 деймін. И мынақта мен hot cross таңдаймын. Бұны біз PancakeSwap арқылы жасасақ болады, бірақ без разницы, особо разница жоқ. Міне, 2%. Ну, максимально төмен болған сайын комиссия азырақ болады, бірақ егер сет загружен болса, сіз оны процентін көбейтіп қойсаңыз да болады. Сол кезде тез өтеді транзакция. Бұл особенно токен сейл, там тез-тез бірнеше секунд важный жерлерде бұл қатты көмектеседі, бірақ ол кезде комиссия көбірек төлейсіздер. Андай болады, токен, мысалы, Ethereum желісіндегі токен сейлдерде бұл комиссия там $900 дейін барады бұндай схема арқылы. Сол себепті бұны сіздер ескеріп жүріңіздер. 236, 24, осында $101 осындай хоткос алады екеніміз. Ну давайте алайық. В чем проблема? Ничего не вижу, никакой проблемы. Давайте, давайте, обработка. То есть Metamask swap кезінде, Metamask бүкіл хоткос сатылып жатқан бүкіл обменниктердің барын анализ жасап, осындай бағасы ұсынады, ну, орташа бағасы ұсынады. Транзакция завершена. Закрыть. Мне кажется, бізде мынау жерде hot cross пайда болу керек. Мне 261 hot cross болды. Так, мынақта біз кіреміз. Бағана біз қанша hot cross алдық? 235. Енді бұны мен қазір өзімнің сатылған монетамды мен қазір портфеліме қосатын боламын. Так, біз CoinMarketCap приложениесына кірдік телефонның, то есть веб-версиясына. Енді осы жерде мен қазір өзімнің сатып алған hot cross-ымды добавить ететін боламын. Так, my main portfolio. Так, төмен түсеміз. Нақты бізде списктің арасында бізде не hot cross тұр. Hot cross. Кіреміз. Так, добавить транзакцию я мне. Купить басамын. Так, количество. Так, бағана мен 235 hot cross алыппын. Барлығын скайпер етіп алдым. И осыны біз қазір CoinMarketCap-қа жазатын боламыз. Міне осылай. Сатып алған бағасы. Ровно жазайын. Ровно 101 деп. 101. 42.82 алдым. Чтобы есептеуге ыңғайлы болсын. Все, добавить бастым. Сонымен достар, біз hot cross монетасын сатып алдық. Қазіргі уақытта бізде hot cross-тың общий балансы $111 болып тұр. Количество 261 hot cross. Орташа бағасы бізде 0.42.09. Міне осындай бізде информация, осындай ақпарат, на менің портфолио, мен осылай сатылған сайын осы CoinMarketCap-тың портфолиосына толтырып отырамын. Әрине басқа да Delta, Blockfolio деген секілді осында не портфолиолар бар, бірақ маған былай айтқанда прямой эфирде бағаларды қарап отыруға осы жер ыңғайлы болып тұр. И оның өзінде барлық монета осы жерде бар. Одан кейін тағы сіздерге бір кеңесім, осы Gate биржасына обязательно регистрация жасаңыздар. Себебі барлық почти монеталар осы Gate биржасында бар. Себебі мен көптеген жерлерде монета іздеген кезде, там көп биржада жоқ, бірақ Gate-те почти барлығы бар. Там Binance сатылмайтын монеталар, даже PancakeSwap-та сатылмайтын, PancakeSwap дедім, иә, PancakeSwap-та сатылмайтын монеталар, там Uniswap-та деген секілді, Gate биржасына тоже обязательно регистрация, верификация жасап қойыңыздар. Сол сияқты бүкіл сілтемелерді мен осы видеоның астына қоямын достар. Gate биржасы, Binance биржасы, тағы да басқа да биржалар, әрине мен Telegram арнамның закрепленный жерінде тұр. Осылай сіздердің алдарыңызға прямой эфирде біз hot cross монетасын сатып алдық. Егер сіздерге қосымша сұрақ туындап жатса, онда маған жекеме жазыңыздар. Ну, жекеме жазбаңыздар достар, лучше чатқа жазыңыздар. Telegram-да чат бар. Чатқа жазасыңыздар, сол жақта мен жауап беремін. Себебі көбіндер маған жекеме жазады. Мен маған вообще ыңғайсыз, себебі чат тұр, ортақ чат тұр. Мен ортақ чатқа, бүкіл сұрақтар ортақ чатқа шыққан кезде мен жауап беру маған ыңғайлы. Себебі әр адам біреу WhatsApp-тан жазады, біреу менің екінші WhatsApp-ыма жазады. То есть менде әртүрлі желілер бар, біреу Instagram-ға жазады. Маған неудобно барлық жерге жауап беру. Сол себепті либо осы YouTube-тың астына жазыңыздар, бұл видеоның көтеруіне әсерін береді. Либо Telegram-ға жазыңыздар, либо так, Instagram-ға тіркелген болсаңыз жазыңыздар. Егер Instagram-мен аккаунтыма тіркелмеген болсаңыздар, Instagram-ға жазбаңыздар.
Мен тексеремін обязательно, себебі по-любому инстаграмда подписчик саны маған көбейту керек. Қазіргі уақытта инстаграм аккаунтымды мен тазалап жатырмын. Там бот, мод, неактивный адамдардан сол сөйті қазіргі уақытта инстаграмда менде подписчиктерім азайып жатыр. Мен өзім қолмен тазалаймын андасында отырып. Сол сөйті маған живой аудитория керек. Инстаграмға тоже тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған достар, Зе Құлымбет. Келесі жүздескенше, сау сәлеметте болайық. Чеки-чеки, пау!